Assalomu alaykum. Respublikamizning turli tarovlarindagi ahamiyatli voqealar hamda yangiliklar bilan efirda xabar informatsiyalik бағдарламасының navbatdagi soni. Dastlab bugun бағдарламамыздан o'rin olgan xabarlarning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Республикамызда бірінші мәртебе салыстырмалы кең тарқалған қауіплі сүйек өспесі кеселігіне душар болған науқасқа хирургиялық амилияты қолданылды. Санлы Өзбекстан 2030 стратегиясын амелге асыру бағдарында елімізде қандай жұмыслар алып барылмақта. Қырғыз халқының қаһарманлық эпосы Манас бірінші мәртебе қарақалпақ тілінде баспадан шықты. Мне усы һәм басқа да жаңалықлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Бозатау районында Абат ауыл һәм Абат Махалле мемлекеттік бағдарламалары шеңберінде құрылыс, оңлау һәм абадаластыру жұмыслары алып барылмақта. Бағдарлама текарында Бозатау поселкалық бұқаралар жиынындағы жәмі 7 көшені асфальтлау һәм тас шебін араласпасын төсеу жұмысларын әмелге асыру режелестірілген. Әзіргі репортажымыз міне осы хақында. Ұзақ жыллардан берлі Бозатау районының орайы есапланған Бозатау поселка бұқаралар жиынының орайлық ішкі көшелерінің жарамсыз аухалы, қолайсыз хауа райы шараятында шаң тозаңның көтерілуі һәм қыстың жаулы шашылы күллерінде жолда жүзеге келетуған машқалар аймақ тұрғыларына біраз қиыншылықларды пайда етіп келді. Арнаулы қабілетілген қарар текарында Абат Махалле бағдарламасына кіргізілген бұл аймақта бүгін бұрын болмаған жаңаланулар менен бірге әр күні жаңалықлар болмақта. Әсіресе қысқа уақыт ішінде ішкі жолларды құру һәм оңлау жұмыс жедел пәтлер менен алып барылуы бұқаралардың пәрауан тұрмысы үшін жаратылып атырған реформалардың нәтижесі сыпатында айқын көзге тасланбақта. Абат Махалле бағдарламасы текарында 3 көшені асфальтлау, 4 көшеге құм тас араласпасын төсеу жұмыслары реже етіп алынған болып, бүгінгі күнде аймақтағы Қасым Әуезов көшесінен Улума бақасы 246 300 000 сом болған 400 метр аралықтағы ішкі жолда асфальт төсеу жұмыслары алып барылмақта. Биылғы жылы біздің Бозатау поселкасы аймағында 3 махалле Абат Махалле дәстүріне кіргізілген еді. Ол көшелерді жұтайым ауыр ахуалға түсіп қалған еді. Мінекей олар һәм жақсыланып, ісленіп атырды. Атап айтатұғын болса, Қасым Әуезов көшесі, Бердақ көшесі, Әмир Темур көшесі, Абдраман Утеев көшелері, Нәжім Дәухараев көшелері ісленіп, ұзын Әмир Темур көшесі, Бердақ Құзары көшелері жұтайым жақсы ісленіп, бір әммен нәрсе қапталарында тротуарлар қойылып, бұқаралардың емін-еркін жүргіне қолайлықлар жаратылды. Үйлерімізге асфальттың салынғаны жақсы болды, үйлерімізге келетін көліктер, онысын мына мектепке баратын оқушыларымыздың батпақтан таза жүруі. Бұл бір жақсы болды. Рахмет бұл халыққа, басшыларымызға бұндай мүмкіндікті жаратып беріп атырыпты. Жүдә қуаныштымыз. Әмелдегі жұмыслар белгіленген мүддетлерде сапалы орыланғаннан соң, аймақ халқы да заманауи үлгідегі айдын жолдардан пайдалану мүмкінетіне ие болады. Махалленің абатлығын болса, осы аймақта жасаушы әрбір бұқара әмелге асырылып атырған ірі көлемдегі құрылыс жұмысларының мысалында сезінуі мүмкін. Халқымыздың жасау жағдайларын жақсылау һәм мүнәсіп тұрмыс шараятын жаратып беру бүгін мемлекетімізде әмелге асырылып атырған реформалардың баслы мақсаты есапланады. Бұл бағдарда бүгінгі күнде бір қанша мемлекеттік бағдарламалар қабыл етілген болып, сол текарда ең шет есапланған жағдайы ауыр деп табылған аймақтардың тізімі қалыптастырылып, оларды басқыш-басқыш абат ету жұмыслары алып барылмақта. Кегейлі районы Жүзімбақ ауыл бұқаралар жиынында да ауыр аймақ бағдарламасы текарында бірқатар игілік жұмыслар басылап жіберілді. Бұл хақында хабаршымыз толығырақ мағлұмат береді. Жүзімбақ ауыл бұқаралар жиыны район орайынан дерлік 40 километр ұзақлықта жайласқан. Құрамында 8 ауыл бар болып, оларда жәміз 875 қожалық жасайды. Тиесілі қанегелерінің үйренулері нәтижесінде аймақтың инфраструктурасы һәм бүгінгі жағдайы есапқа алынған халда ауыр аймақ мемлекеттік бағдарламасына кіргізілген. Бағдарлама текарында бүгінгі күнде абаттандыру жұмыстары басталып кетті. Ауыл тұрғыларының көптен берлі ең үлкен машқалаларының бірі болып келген ішімдік су мәселесі ұнамлы шешіліп, аймаққа таза ішімдік су тармағы тартылмақта. Алдымызда қар жауынлы күлдер кетірғанлығын есап қала тұқын болса, ауылда бұл бағдарда да жетерлі машқалалардың бар екенлігін айтып өту орынлы. Бүгінгі күнде осындай жауынлы күндерде жүру мүмкіншілігі болмай қала тұғын ішкі жолларда да оңлау жұмыслары бастанып кетті. Жоллар арнаулы техникалар жәрдемінде тегістеніп, құм аралас тас төгілмекте. Аз ғана уақыттан соң тұрғынлар, әсіресе мектеп оқушылары тегіс жолдардан жүруі мүмкін болады. Соныңменен бірге табиғи газ тармағы тартылмаған шаңырақтарға газ тартылып, айрым шаңырақтардың қазанханалары, жылыту системаларына оңлау жұмыслар алып барылды. Һәм жаңа маусымге таяр халына келтірілді. Сөзімбақ ауыл пықралар жиындағы тентек-арна ел ағытылы пунктінде 1,5 километр жол, сонымен бірге Қайшылы ауылында 2-4 километр жерге таза ішімдік сумен тартылып, тентек-арна ел ағытылы пунктінде тазадан құрылған үйлер бойынша 2-5 километр жерге газ тарту жұмыслары да алып барылады. Аймақ халқына жетерлі шарият болмағанлықтан электр сымларын қолбала тартып алу жағдайларда жиі ұшырасады. Сондықтан да бұл мәселені шешуге айрықша дыққат аударылды. Жаңадан электр бағаналары орнатылып, ескілеріне оңлау жұмыслары алып барылды. Сондай-ақ жаңадан трансформаторларды орнатылуы электр токі сапасын біраз жақсылануына мүмкіншілік береді. Жүзімбақ ауыл пықралар жиыны аймағы ауыр аймақ дәстүріне кіргізілген болып, сол текарында жаңадан 3-1 километр ауа линиясы хамды 160 қуаттылыққа е жаңадан бір трансформатор орнатылды. Бұның нәтижесінде 73 қожалықтың электр энергиясына деген мұқтажы жақсыланады. Бұндан басқа да бұл аймақта 9 дана трансформатор пунктіне кіші оңлау жұмыслары алып барылды. Хамде 2 дана трансформатор пунктінде ірі оңлау жұмыслары алып барылды. Соныңменен бірге аймақ халқын социалдық жақтан қолдап-қуатлау бағдарындағы жұмыслардан нәтижелі алып барылмақта. Темір дәптер, хаялар, һәм жастар дәптерлеріне кірген пұқараларға тиесілі тәртіпте жәрдемдер көрсетіліп келмекте. Әлбетте алып барылып отырған бұл істерден көзделген тек арғы мақсат ауыл халқының жасау жағдайын жақсылау һәм оларға мүнәсіп шариатла жаратып беру болып табылады. Көшпелі мемлекетлік қызмет. Бұл атнаса енді өзіміз келдік жойбары текарында мемлекетлік қызметлер агентлігі басламасы менен пұқараларымызға қолайлық жарату мақсетінде республикамыздың барлық қала районлары, дихан базарлары һәм сауда комплекслерінде бір қанша қызмет түрлерін ұсынбақта. Толығырақ нәубеттегі репортажда танысасыз. Мемлекеттік қызметтерді көрсету тарауының сапасын тезлігін арттыру, пұқаралар машқаласынан әуетсіз тезде шешім табу. Мақсат адамлардың мемлекеттік ұйымларға болған сенімін бекемдеу. Сутикарда мемлекеттік қызметлер агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы қызметкерлері байтақтымыздағы орайлық сауда орнында көшпелі қызмет көрсетті. Итібарлысы көшпелі қызметлер көрсетілуімен бірге тарауға тиесілі бейпұл құқи мәслихаттар, әмде сайлау низамшылығы бойынша үгіт насихат жұмыстары, пұқаралық халаттарын актілестіріп жазу тарауына тиесілі қызметлер алып барылды. Жыл басынан берлі қазіргі күнге шекем 47 мыңнан асылам көшпелі қызметлер көрсетілді. Текарынан жеке тәртіптегі тұрақжайларды құруда әмелге асыру үшін рұқсатнама. Тұрақжай бойынша тізімге алу, һәм тізімнен шығару, есапқа алу, түрлі архив мағлұматлары, патент һәм гуалқылар сияқлы халықтың талабы жоғары болған 50-ге жақын қызметлер көрсетілді. Көшпелі тізімнен өткеру барысында пұқаралардың мұражатлары тыңланды. Құрметті пұқара, сізді мектепке шекем білімдендіру нәубетке қою үшін қайсы бақшаларға жазайық? 49 салы балалар бақшасы. Малыматларыңыз көртілді, ендігі нәубетке қойылды. Нәубет бойынша сіз mygof.uz сайтылағынан өзіңіздің онлайн тәрізде нәубетіңіз тексеріп тұрсаңыз болады. Бұндай көшпелі қызметлердің көрсетудегі абзалықлары бұнда халқымыз жүдә кеулі толмақта, себебі орайға бару мүмкінияті болмаған болуы мүмкін. Сол қызметлерде осы жерде нәубетсіз көшпелі қызметтен пайдаланды. Бұдан тысқары сайлауға байланыслы өздерінің қызықтырған сұрауларына жауапларын алды. Пұқаралардың көп жиналатығын орны бұл орайлық базар һәм сауда орындары. Базарлық жұмысменен келгелі бірнеше сұрау һәм мәселелеріне орнында шешім тапты. Мен бүгін базарға өз мұқтажын бітіру үшін келіп едім. Бұл жерде мемлекеттік қызметтер орайының көшпелі қызмет көрсету орайына дұс келдім. Бұл жерде мен сіздерменлік субъекті бойынша мен бүгін ұстап қорының o'zgarishlar kiritib, qayta tizimlab o'tirish uchun bormoqchi edim. O'sha bugun shu yerda shu jumsim bitdi. Бұл үшін мемлекеттік қызметлер орай қызметкерлеріне жүзді мінеттерімен рахмет айтып қаламын. Бейпул хұқи мәслихат жедел қызмет түрі. Бүгінгі көшпелі қызметтен бұқаралар разы. Республикамыздың қала һәм районлары бойлап Хараптенің демалыс күндері өзіміз келдік жойбары өз қызметін ұсынады. Медицина тарауында жаңа технологиялардың енгізілуі менен ең құрамалы деп табылған операцияларды республикамыздың өзінде ислеу имканияты пайда болмақта. Россия Федерациясындағы һәм Ташкент қаласындағы онкология һәм радиология ілімі әмелі медицина орайының жетекші ілімі қызметкелері әзіргі уақытта республикамызда бірінші мәртебе құрамалы операцияны әмелге асырды. Бұл хақында хабаршымыздың репортажы. Қарақалпақстанның медицина тарауында да соңғы уақытлары үлкен жаңаланулар һәм жетіскеліктер көзге тасаланбақта. Россия Федерациясынан келген медицина ілімдері докторы профессор Элмар Мусаип республикалық қанегелестірілген онкология һәм радиология ілімі әмелі медицина орайының жетекші ілімі қызметкері, медицина ілімдері кандидаты Xurshid Abdukarimov пенен біргелікте Қарақалпақстан Республикасына келді. Қанегелер Амудария районынан келген 1996 жылда туылған науқасқа екінші дәрежелі қандрасаркомасы кеспе биопсия операциясын Қарақалпақстан медицинасында бірінші мәрте табысылы әмелге асырды. Бұл операция 6 сағаттан асам уақыт дауам етті. Я хочу сказать, что за последние 3 года видны изменения, которые произошли в республике. Хондросаркома салыстырмалы кең тарқалған қауіплі сүйек өспесі есептеледі. Ол тикарынан аялларға қарағанда ер адамларда көбірек ұшырасады һәм көбінесе адамның жамбас шерке буылларында бақыланады. Бұл кеселікте химия ямаса нұр терапиясы пайда бермейді. Тек қана хирургиялық амилият бірден-бір жол саналады. Біздің Қарақалпақстанға сапарымыздың мақсаты рак кеселігіне шатылған науқастарға жәрдем беру һәм жергілікті шифакерлер менен тәжірибе алмасу болып табылады. Соңғы жылдары Өзбекстанда онкология тарауына ытыбар күшейіп атырғанын көріп атырмыз. Бұл әсіресе біздің орайымыз бенен өзбекстанлы кәсіптестеріміз арасында онкологиялық жоғары технологиялы операцияларды жолға қоюда, бірге ислесуге һәм өзара тәжірибе алмасуға жол ашып беруіне сенеміз. Явно видны изменения, которые здесь присутствуют в лучшую сторону. Спасибо. Қарақалпақстан шариатында қандрасаркома кеселігі жүда сирек ұшырасып, жылына 1-2 науқас қана бұл кеселік бойынша мұражат етеді екен. Табысы өткен операциядан кейін науқас 15 күн дауымда шипакерлер бақылауында болады, һәм осы аралықта аяққа тұруы мүмкін. Бірақ бұл кеселік қайталану қаупі жоғары болып, бұндай жағдайда науқастан денсаулығына айрықша әтбар талап етіледі, дейді шипакер. Бұндай әмелі ләждар нәтижесінде бірінші нәубетте жоғары медициналық қызметлер көрсетілуімен республикамыз қанегелерінің тәжірибе алмасуына да тәмелейді. Табысылы өткен құрамалы операция науқаса оның жақылары үшін үлкен қуаныш болғаны сөзсіз. Көпшіліктің қабары бар, Қарақалпақстан Республикасында COVID-19-ға қарсы күресу мақсатында осы жылдың 1 апрелінен бастап вакцинация ілажлары әмелге асырылмақта. Дегенменен қазірге шекем республика халқын бұл ілажларға толық қамтып алу мәселесінде машқалалар баршылық. Демек, бүгінгі күнге келіп, республика халқының қанша проценті вакцинация ілажларына қамтылды. Бұл хақында Қарақалпақстан Республикасы Денсаулықты сақтау министрлігі мағлұмат береді. COVID-19-ға қарсы күресу мақсатында алып барылып отырған вакцинация ілажлары ең алдыменен инсан саламаттығы үшін олардың вирустан қорғануында бірден-бір әмелі ілаж болып табылады. Тілекке қарсы бұл жұмысларға кесен кететұғын машқалада инсанлардың өзі болып қалмақта. Вакцинация ілажларына еркімен қатынасуында азғана машқалалар бар. Себебін айтып өтетін болса, халықтың елі де сол интернет тармақларына, социалдық тармақларда әрқилы ролик һәм басқа да материалларға сол емлеу ілажларына қарсы болған пропаганда жұмыстары апарылуына соларға сенушілік болып есептеледі. Бұл вакцинация ілажлары тек қана сол коронавирустың алдын алуда үлкен ахметке ие. Бүгін күнде Қарақалпақстан Республикасы бойынша 1.3 миллион астам вакциналар алып келінді. 5 атамадағы вакциналар істетіліп атапты Қарақалпақстан бойынша. Бұл вакциналардың ішінде әмменің хабары бар. Қоспа Өзбекистан Қытай ЗФ 2021 ЗФ вакцинасы істетіліп атапты. Қосымша Россияда істеп шығарылған Спутник вакцинасы, кейін қоспасы Индия, Австриядан істеп шығарылатын Astra Zeneca вакцинасы. keyin Amerika Qo'shma Shtatlarini ishlab chiqarayotgan Pfizer hamda Moderna vaksinalari ishlatilib o'tibdi. Bugungi kunga kelib respublikada birinchi dozamening emlanganlarning ulug'ma ko'rsatkichi 48.2% ni quramoqda. So'ngdagi odamlar orasida birinchi dozani qabul etgandan so'ng ikkinchi vaksinani olish orasidagi vaqt ko'lami qancha bo'lishi kerakligi jo'nida, so'ngdagi boshqa da so'rovlar kelib tushmoqda. Ko'pchilik vaksinalarimiz 2 turda olinadi, ya'ni birinchi ham ikkinchi turlarda. Tek qana Xitoy, O'zbekiston qo'shma zaif vaksinasi 3 turda olib o'tiladi. Endi yana bir ko'p tushayotgan so'rovlar, ya'ni o'zimizga da tikkelib murojaatlar bo'ladi. Birinchi, ikkinchi hamda 3-tur oralig'idagi muddatlar bo'yicha. Bunda muddatlarni aytib o'tadigan bo'lsak, o'zi 3 hafta, 4 hafta deb belgilangan har bir vaksina turlarining orasi. Deganmen, bu sonday жағдайлар ham uchrashi mumkin. Бұл 3 hafta deb, yoki 4 hafta deb fuqaroning, yoki boshqa sabablarga ko'ra vaqtdan so'zilishi mumkin. Бұл жағдай бір ауыр жағдайларға алып келмейді, басқа да кері тәсірлері жоқ. Вакцинацияны алған пұқараларымыз, хамде алмаған пұқараларымыздың коронавирус инфекциясына шалынған жағдайлар ұшырап атыпты. Бұнда көпшілік пұқараларымыздан сұраулар келіп сөйді, неге мен емлеу алдым ғой, мен вакцина алдым ғой, неге мен кесерлендім деген сұраулар келеді. Бұнда жауап ретінде айтып өтетін болсақ, бұл коронавирус инфекциясына қарсы алып барылып отырған емлеу ләжілері бұл коронавирус инфекциясының жұғуынан сақтамайды. Коронавирус инфекциясы организмге түсуі мүмкін, дегенменен дене бұған таяр, организм бұған таяр, яғни иммунитет бар. Соған қарсы жеңіл формада өтіп кету несі итималы бәлен. Денсаулықты сақлау бағдарында алып барып атқан реформалар ең алдыменен инсан саламатлығы үшін екенлігімен ахметлі. Өзіңіздің шаңырақ ағзаларыңыз, жақынларыңыз, жұмыс орныңызда кәсіптестеріңіз яки достарыңыздың саламатлығы сіз үшін ахметлі болса, онда олардың өмірі үшін қауіпті болған вирустан қорғанушы бірден-бір илаж вакцина қабыл етуге разы болың. Себебі вакцина өмір үшін мәдет есептеледі. Салы экономика мамлекетіміз рауажануының ахметлі тикарларының бірі. Солай екен елімізде Салы Өзбекстан 2030 стратегиясын әмелге асыру басланды. Әлбетте бұнда Өзбекстан Республикасы мәлімлеме технологиялары һәм коммуникацияларын рауажандыру министрлігіне жауапкершілікті вазипалар жүктелген. Бұл бойынша министрліктің Қарақалпақстан Республикасы аймақтық басқармасы тарапынан ұнамлы жұмыстар алып барылып жатыр. Бұл хақында хабаршымыздың репортажы. Біз бүгінгі тұрмысымызды жұмыс процесін информациялық технологияларсыз көз алдымызға келтіре алмаймыз. Солай екен оған болған талапта сол дәрежеде күшілі. Өзбекстан Республикасы мәлімлеме технологиялары һәм коммуникацияларын рауажландыру министрлігі Қарақалпақстан Республикасының аймақтық басқармасы қызметкерлері әрбір шаңыраққа заманауи интернет, үздіксіз байланыс тармақтарының кіріп баруын тәмінлеуде әмелі жұмыстарды алып бармақта. Бұны бір ғана Нөкіс райондағы Саманбай ауыл пұқаралар жиыны аймағы бойынша айтып өтетін болсақ, мыңнан астам қожалықтар тармаққа жалған бақта. Мыңнан астам таза шаңырақтар үшін байланыс тармағы мен интернет тармақтары жаңа заманауи жапон технологиясы бойынша енгізу һәмде жылдың ақырына шейін мыңнан артық шаңырақтың бәрін толық қамту мақсатында жапон проекттерінде қазіргі күнде мына оптик шешеталы кабелдер тартылып жатқанын білдіреміз. Және бұдан тысқары бұл қызметтен бүткіл Саманбай апшылар халқының бәрін толық тәмілеу көзде тұтылған. Жаңа заманауи технология технарында ойылты станциядан 2000-дан артық станция жөнелтілген болып, бүгінгі жылда жылдың ақырына Саманбай апшының мыңнан астам халқын кейінгі екінші жылқына толық қамту режелестірілген болып, әзір сол бойынша жұмыс алып барылып жатыр. Міне көздің өздеріңізде солар тікелей жұмыс алып барып жатқан жерімізден жаңа технологияды рауажландыру һәмде халық үшін заманауи технологиялармен бірге интернет һәмде басқа қосымша IPTV қызметтерін әкелуді қызметін үстінде жұмыстарды алып барып жатырмыз. Байланыс тармағының бәрі түрлерін тәмірлеу мақсатында 15 километрден артық магистрал шешеталы кабель тартылған болып, һәмде қазіргі күнге 100-ден артық километр абонент проводтар шешеталы кабельдер тартылған, һәмде ендігі жылда қалған және де абоненттерді қамту үшін бұдан артық шеше дроп кабельдермен тарту режелестірілгенбіз. Бүгінгі күні қала һәм район орайлары емес, бәлкім шеткі аймақтарға да заманауи байланыс тармақтарының жетіп баруы үшін мәнзілі ілаждар көрілген. Бұның тикарында жастар емін-еркін отырып үй шараятында өздеріне керекті болған мағлұматларды алу мүмкіндігіне ие болады. Бұндан болса, бұқаралардың қуаныштары шексіз. Біздер Нөкіс районына қарасты Саманбай ауыл парлажиында тұрамыз. Ұзынкөл екі массив үлгілі жайлар осы жерде бір мыңнан зият халық жасайды. Осы күнге шейін таза интернет технологиялар болған жоқ еді бұл жерде. Телефон тармақтары жақыннан бері Оттелеком, Қарасы Қаралпақ телеком жігіттері, қызметкерлері келіп халқымызға қызмет етіп беріп жатырды. Қазір мінекей 15 километрден зият аралықтағы кабелдері бәрі тартылып болынды. Жақын күндерде сол халқымыз жаңа технологиядан пайдалану алдында тұрыпты. Халқымыз атынан осы жерде жасаушы барлық парлар атынан мінекей үлкен жетіскендік болды. Бұдан қанша оқушы балаларымыз, студенттеріміз пайдаланады, өздеріміз жақсы пайдаланамыз. Соның үшін осы істеп отырған Қарақалпақ телеком қызметкерлеріне халқымыздың атынан рахмет айтамын, миннаттаршылық білдіремін. Заман технологиясы тез пәтпене рауажданбақта, сол екен тарауда технологияларды терең меңгерген жоғары маман кадрларға болған зәрулік ясады. Мұхаммед ал-Хоразмий атындағы Ташкент Информациялық технологиялар университеті нөкіз филиалы бүгінгі күні міне осындай ханегелерді жеткеріп бермекте. Сондай-ақ мекеме карханаларда істеуші кадрларды да соңғы технологиялардан хабардар етуде оқыту жолға қойылды. Мемлекетіміз басшысы сол жылдың 13 сентябрінде мәлімдеме технологиялар тарауында шет кадрларды даярлау һәм қабілетті жастар системалы істесу мәселесі бойынша өткерілген видеоселектор мәжілісінде бұл бойынша уазипалар белгілеп берілді. Соның ішінде тарау үшін жоғары маман кадрлар даярлау мақсатында бірлескен араб әмірліктерімен біргелікте 1 миллион бағдарламашы жобалары әмелге асырылмақта. Итбарлы тарапы осы жылдың 1 октябрінен бастап еліміздің 14 аймағында IT техникумның жұмысы жолға қойылады. Оларда программалық инженеринг, мәлімдеме қауіпсіздігі, телекоммуникация сияқты бағдарлар бойынша 8 мыңға шамалас оқушы білім алуы белгіленген. Демек, саллы технологияларға заман талабына сай тәрізде қадем тасланып, бұл тарау рауажланып бара береді. Нашебентлік бүгінгі күні ұлыма инсанилық машқалаға айланбақта. Солықтан да бұл машқала тек біздің елімізде емес, ал бүткіл дүния жүзін үлкен тәшвішке салмақта. Оған қарсы күресу алдын алу бойынша халқымыз, соның ішінде жастарымыз арасында кең көлемлі үгіт насихат жұмыстары алып барылмақта. Өзбекстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің басқармасы менен еліміздегі бірқатар оқу орындарында жастар арасында нашебентлік затлардың тарқалуына қарсы күресуге қаратылған профилактикалық ілажларда келешегіміз иелері болған жастарды міне осындай жат ілетлерден қорғау мақсатында шөлкемдестірілді. Нашебентлік 21 асырдың баслы машқалаларының біріне айланған болып, қанчадан-қанча шаңырақларды тәшвішке салып, жастарымызды туыры жолдан адастырмақта. Инсан организмін нашебентлік затларды қабыл еткеннен кейін оған үйреніп қалуы табиғи жағдай. Ол айжыс, гепатит, туберкулез сияқты кеселіктерді келтіріп шығарады. Статистикалық мағлұматларға қарағанда нашебентлік затларды қабылдаған әрбір адам бір жыл давамында орташа 7-8 адамды өзінің қатарына қосады екен. Сондықтан жастарды жәмиетімізге жат болған қауіп қорғау, ана отанға үрмет һәм мүлі қадыриятлар рухында тәрбиялау мақсатында оқу орынларында нашебентлік затлардың тарқалуына қарсы оператив профилактикалық үләжлар тұрақлы түрде өткеріліп барылады. Әл-Хорезми атындағы Ташкент Информациялық технологиялар университеті нөкіс филиалы студент жасыларменен өткерілген ұшырасу дауамында тиесілі тарау қанегелер тарапынан нашебентліктің ұнамсыз һәм ауыр ақыбетлері хақында кең түрде түсінік берілді. ВИЧ инфекциясының келіп шығуында сол инъекцион наркоманлардың қазіргі уақытта көп ұшырасып атырғалығы. Міне қазір әр жылы біздер сол есапқа алып атырған науқасларымыздың ішінде сол тілекке қарсы жынси жол арқалы, яки болмаса солар шприцлерді пайдалану жолы арқалы көбірек біздерде сол АВ инфекциясы кеселігіменен һәм жастар арасында әсіресе 15 жастан 35 жасы аралығындағы жастардың арасында ұшырасып отырғаны біздерге жүре тәшвишлі. Сондықтан да біздер осы жастардың арасында соларға сол кеселікке артылған иммунитет жетіспеушілігі кеселігіне, нашебентлікке қарсы күресуде осы іләжларды өткеріп жатырмыз. Бұқараларымызға айтпақшы едім, сол өз балаларыңызға қадағалауды күшейтсеңіз, олардың қай жерге барып, кімдермен сөйлесіп отырғанын білсеңіз, нашебент кеселігіне ұшырап қалмау үшін, себебі нашебент кеселігіне ұшырағаннан кейін олар өздерін өзі басқара алмай қалғалығы себеплі, олар сол артылған иммунитет жетіспеушілігі кеселігіне менен ауырып атырыпты. Бұл кеселіктің ең жаман жері әзіргі күнге дейін оның емі таулған жоқ. Соның үшін саламат тұрмыс тәрізіне менен қалплестіруде, әмде олардың ұсы кеселікке қарсы күресуде, ата-аналардан жүді өтініш етіп қалар едік, өз балаларыңызды қадағалап барыңыз. Қарақалпақстан медицина институтында біз жастар нашибентлікке қарсымыз сүрен астында өткелген әләжда сөзге шыққан тиесілі тарау уәкілдері. Көріліп отырған әләждарға қарамастан Афганстан халқы елі дүнияның ең ірі нашибентлік экспортер орайы болып қалмақта. Міне ұсының ақбетінде орайлық Азия аймағы нашибентлік затлардың нызамсыз айланысы менен байланыслы жағдайлары глобал машқалалығынша қалып қоймақта деп атап өтті. Солай екен республикамыз жастарының бұндай нашибентлік өнімдер менен байланыслы жинаятларға араласып қалуының, һәм оның құрбанларына айланудың алдын алу мақсатында мемлекетіміз көлемінде тиісілі шараларды көріліп отырғанлығын әмели іләжлер мысалында сөз етті. Республикамызда нашиментлік өнімдер менен байланыслы криминологиялық жағдайларды талқылап қарағанымызда құрамында нашиментлік һәм психотроп өнімдер болған дәрілерді пайдалану жастар арасында көплеп ұшырасып отырғанлығы мәлім болды. Атап өтетұғын болсақ, бұл түрдегі жинаятларға 2019 жылда 796, 2020 жылда 922, 2021 жылдың 8 айында болса 526 жастар жауапкершілікке тартылған. Соңғы уақытлары жастар арасында нашибентлік тарқалуларын социал тармақтар арқылы бақылап көріп атымыз. Сол себепле қазірде тиісілі орынлардан біздерге үгіт насихат жұмыстары алып барылмақта. Бұл үгіт насихат жұмыстарынан біздер өзімізге бұл нашибентліктің қаншалықты зиянлығы, қандай ақыбетлерменен жұмақлану хақында біліп мағлұмат алып атырмыз. Мен болашақ шпакер сипатында айтатын болсам, бұл нашибентлік жастардың өмірін қаншелі төмен ахуалға алып келуі, яғни өзінің бірінші байлығы болған денсаулығы төменлеп кетуі, андай бұл зиянлылықтар өзінің шаңарақ ағзаларына зиян тигізуі. Мұндай жат ілетлерден аулақ болуына шақырамын, әм саламат тұрмыс тәрізіне әмел қылуын соранамын. Инсан жасар екен жақсылыққа ұмтылып жамалықтан қашып жасайды. Лекін жақсылық һәм жамалық түсініктеріне әркім әр түрлі көз қараспенен қарайды. Біз келешек әулетлардың баркамал кәміл инсан болып жетілсуінде болса, түрлі жаман әділеттерге қарсы күресуді елде күшейтуіміз зәрір. Тиісілі тараухан егелер тарапынан әмелге асырылып отырған жұмыстар орынларда давам етеді. Табиғи газ біз үшін қолайлы болуы менен бірге қауіплі тареплері де жоқ емес. Солықтан да жүз беруі мүмкін болған айрықша жағдайлардың алдын алу мақсатында тарау уәкілдері тарапынан профилактикалық жұмыслар жүргізілмекте. Кәсіптесіміз Шоманай районы мысалында бұл бағдардағы жұмыслар хақында сөз етеді. Хауа райының суытуы менен бұқаралардың жылылыққа электр энергиясына болған талабы күн сайын артады. Шоманай районы айрықша жағдайлар бөлімі тарапынан маусымге жауапкер шүркімдердің қатынасуында профилактикалық лажлар шүркімдестіріліп жатыр. Дүзілген іші топар уәкілдері үймей кіріп шаңырақ иелеріне маусымды шығынсыз өткеру бойынша түсініктер, зәрір болған мағлұматлар беріп өтті. Сондай-ақ бұқаралардың тұрақ жайларындағы қазанхана, морлар да тексеріліп, арнаулы техникалар жәрдемінде тазаланды. Тарау өкілдері елімізде болып өтетіғын үлкен саяси процесс президент сайлауларын шөкемескелікпенен өткеруге де айрықша итібар қаратқан. Районда 19 сайлау учаскалары бар болып, бұл орынларда өрт қауіпсіздігін бекемдеуге, объектілердегі суалғыш гидрантларының сазлығына айрықша итібар қаратылып, сайлауларға таяр халға келтірілді. Міне бүгінгі күнде хауа райының суытуына байланысты, осы біздің районымызда да сол бұқаралардың тұрақ жайларында иіс-газдан һәм өрт қауіпсіздігін тәмінлеу мақсатында бірқатар тексеріп, оларға түсінік жұмыстары алып барылмақта. Районымызда жайласқан басқа да қатынасушы мекемелер, бұларда тек арнайы газ һәм де электр тармақтары, өртке қарсы күресу жәрмеңкесі, үй-жай коммуналдық қызметі, махалла бөлімі қызметкерлерімен біргелікте осы бұқаралар тұрақ жайларында бірінші нәубетте сол иіс-газдан алдын алу, оларда өрт қауіпсіздігі бойынша түсінік жұмыстарын алып бару мақсатында профилактик түсінік жұмыстары алып барылмақта. Сондай-ақ міне алдымызда келатырған сайлау ләжіна біздің районымызда 19 орында мөлшерленген болып, бұл орындардың сол әзіргіне өте өрт қауіпсіздігіне жағдайлары тексеріліп, бұл жерде анықталған кемшіліктерді орында сапластыру ләжілері алып барылмақ. Бүгінгі күнде районда 3 орында пақта қабылдау пунктлері бар. Дауым етіп отырған пақта мапасы дәуірінде дихаларымыздың маңлай теріменен жинап алынған пақтаны өрттен сақлау. Бұл бағдарда қызметкерлердің білімлерін жетілістіру мақсатында үгіт насихат ләжілерін алып барды. район минеткештерінің пақта теру нәтижесінде район қырманын толтырып, бұл жерде со пақта қабылдау пункттерінің бірінде емші өртегіш құралдарымен тәмінленгені, өртке қарсы суға өзінің суымен толтырылғанлығы, сондай-ақ пақта тасушы тракторлардың өрт сөндіргіштермен тәмінленгендігі, әмде үстінде шалшалармен жабулы халда келгенлігін бойынша бұл жерде қызметкерлеріміз біріктіріп, сол жерде әр күндік түсінік жұмыстары алып барылмақта. Тілсіз жау деп аталған өрттің алдын алуға, өрт қауіпсіздігі қағидаларына әмел етуде ешкім ешқашан естен шығармауы лазым. Өткеріліп атырған профилактикалық іләжілер болса, жүз беруі мүмкін болған кеуілсіз жағдайлардың алдын алуда орны гіреулі болды. Бағдарламамызды Қарақалпақ әдебиятындағы жаңалықпенен дауам еттіреміз. Қырғыз халқының даңқлы мирасы болған Манас халық эпосы бірінші рет Қарақалпақ тілінде баспадан шықты. Әзіргі репортажымыз осы хақында. Манас қырғыз ауызекі әдебиятының әулеттен әулетқа өтіп кетірген дастаны есапланады. Ол көлемі жағынан дүнияда ең ірі қаһарманлық дасталардан бірі болып, ЮНЕСКО тарапынан инсанияттың материалдық емес мәдени мирасы дүрданалары тізіміне кіргізілген. Бүгінгі күнге шейін қырғыз халқының бақалы мирасы болған Манас эпосы Япон, Қытай, Түркия халықтары һәм Европаның бірқатар тілдеріне аудармаланды. Манастың айрықша ахметі соннан ібарат, ол ұлыма халық эпосы. Онда суретленген уақия басталуынан ақырына шейін қаһарманлық қасиеттерге муафиқ келеді. Дәһәм осы тариплері менен де монументал ұлыма 4 кітаптан ібарат дастанның бірінші кітабының қарақалпақ тілінде баспадан шығуы туысқан қырғыз халқының қаһармандық дастанын қарақалпақ кітап ықыласменділерде оқып оннан зауқ алу мүмкінін берді. Дастанды қарақалпақ тіліне аударма ісілеуде Өзбекстан һәм Қарақалпақстан жазушылар қауымы ағзасы белгілі жазушы Бекназар Ernazar үлкен минет етті. Қарақалпақстан баспасы тарапынан кітап 2000 нұсқада басып шығарылды һәм ол жақын күндерде ұлыма орта білім беру мектептерінің кітапхана фондынан орын алады. Манас ұлыма Түркия халқларының ұлыма дүние жүзіндегі ең үлкен дастанлардың бірі деп айтсаған болады. Дастанлардың ішіндегі ең қосып қатары көп көлемдісі 40 қыз болса, ол 22 айрым вариантлары 25 мың қосып қатарына дейін жетеді. Ал Манас бір 100 мың қатарға дейін 80-100 мың қатар қосып қатарынан ібірат болып есепланады. Осында үлкен дастан болып есепланады. Кеше жақында ғана Бекназар Ерназаровтың аудармасында өз алдына кітап болып Қарақалпақ тілінде жарияланды. Бұл үлкен әлбетте жаңалық, Қарақалпақ әдебиеті үшін фольклористикасы үшін үлкен үлес болып есептеледі. Бұл енді әлбетте бір кітабы қырғыз тілінде 4 кітаптан тұратын болса, Құда қаласа Бекназар аға ізін дауам етеді. 4 кітабынан толық Қарақалпақ тіліне аударып, Манас дастанын толық Қарақалпақ тілінде сөйлетеді деп үміт етеміз. Манас дастаны көлемі жағынан хәтте Гиннестің рекордлар кітабына кіргізілген. Жүдә көп тілдерге аударма ісіленген дастанның Қарақалпақ тілінде баспадан шығуы, аударма тарауындағы және бір жетіскенліктерден бірі болуымен бірге, халқлар арасындағы өзара достық мүнәсебеттерді бекемлеу, алпамыз, қырқыз, көріғылы сияқлы әдеби мираслар қатарында тұрушы қаһармалық эпосын Қарақалпақ кітапқұмарлары да өз ана тілінде оқып танысу һәм оннан рухи азық алуға қызмет етеді. Қанегелердің айтуына қарағанда спортпенен шұғылланған инсанлар бәрқұла өзін тетік сезеді һәм онша көп кеселікке шалына бермейді. Сонымен бірге ұзақ өмір көрудің де бірден бір жолы тұрақлы түрде спортпенен шұғыллану деп келтіріледі. Ақиқатында да сондай. Сондықтан да бүгінгі күнде мемлекетімізде дене тәрбиясы һәм спортты рауаждандыруға айрықша тыбар қаратылмақта. Халқымыздың түрлі қатламы арасында спорт жарысларының тұрақлы түрде шөлкенлестіріліп кетірғалығы спорттың ғалабалығына ерсу жолында оғы да әхметлі болмақта. Пайтақтымыздағы бірінші салы балалар һәм жас өспірімдер спорт мектебінде өткеліген спартакиада ойынларының республикалық басқышы да осы бағдардағы нәубеттегі ләж болды. Әр жылы өткерліуі дәстүрге айланған спартакиада ойынларының белгі республикалық басқышына қала һәм районлардан спорттың 5 түрі бойынша сайланды командалар қатынасы. Жарыстың ашылу салтанатына Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басшысы Daudpay Qurbanyaz қатынасып, соңғы жылдары мемлекетімізде спорт тарауына қаратылып отырған үлкен итибар хақында айтып өтіп, барша қатысушыларды спартакиада жарыстарының ашылуымен қызғын құттықтады. Ақиқатында бүгін елімізде спортты рауаждандыру һәм оның ғалабалығына ерсу мемлекет саясатының басылып бағдарларының біріне айланған. Нәтижелерде ұсыған жараса болмақта. Бір ғана мысал Токио 2020 жазғы олимпиада ойынларына бірінші мәрте Қарақалпақстаннан 4 спортшының мұнасып қатынасуы өз алдына тарихи уақия болды. Сондай-ақ әлі жауамда әне осындай спортымыздың рауаждануына мұнасып үлестерін қосқан бір топар тарау нұран елеріне Өзбекстан спорт фақрысы көкірек белгілері тапсырылды. Әлбетте еліміз байрақтарының жаһан ареналарында көтерілуінде һәм гейміміздің жаңлауында бұл инсанлардың қосқан минеттері өз алдына. Өмірін осындай жастылар тәрбиясы менен байланыстырған нұранилердің минеті еш қашан бақасыз қалмайды. Міне бүгінгі күні біздің мемлекетімізде спорттың аралануының үлкен дәрежедегі мақтаншылық күндері өтіп атырыпты. Осы күннің бір жақсы күні бүгін ветеран спортшыларымызға айрықша дыққат аудару, оларға бір қамқорлық қылу. Ветеран спортшылардың есі текарында оларды марапат таптыру, оларды қолдап-қуатлау. Себебі олардың минеті аз емес. Себебі жастарды, халқымызды денсаулығы бекем етіп тәрбиелеуде үлестерін қосып жатырды. Міне әзір 58 жыл қызмет етіп жатырмын, елі де маған мұрат етеді, мен жастармен біргемін. Біздердің минеттерімізді бағалап, Өзбекстан спорт фақрысы деген атақты беріп, халықтың алдында, спортшылардың алдында біздерді көріміз көтерілді. Бұндан кейінен шаршамай қызмет ете береміз. Солай етіп Спартакиаданың республикалық басқышына старт берді. Спорттың 5 түрі, яғни футзал, волейбол, шахмат, шашқа һәм стол теннисі бойынша белдесулерде қала һәм районлардан келген қатынасушылар һәм командалар өздерінің таярлықтарын әмелде көрсетті. Әсіресе командалық ойынлар болған футзал һәм волейбол белдесулері қызғын қарама-қарсылықтарға бай болды. Ойынларда тәжірибелі төрешілер құрамы басқарып барды. Айтып өту керек, биылғы Спартакиада жарыстарына қатынасушылардың саны алдыңғы жылдарға қарағанда біраз көбейген. Бұл да халқымыздың спортқа деген мехрі артып баратырғанлығынан дерек береді. Солай етіп күн бойы дауам еткен белдесулер соңында жақсы таярлықтарға ие болған командалар жеңіске ерсіп, сыйлы орындарға мұнасып деп табылды. Бүгінгі Спартакиадаға қала һәм районлардан 17 команда һәм де 300-ге шамалас қатынасушылар қатынасып атыпты. Бұл қатынасушылар өзара белдесіп, жеңімпаздар, мәдениет, спорт һәм туризм қызметкерлері, кәсіпкерлер қауымы, Қарақалпақстан Республикасы бірлескен комитеті тарапынан қымбат бағалы сауғалар һәм де дипломдар менен сыйланады. Бұл жарыста жеңімпаздардан басқа ең жасы, үлкен қатынасушы, ең епшіл, әуескер спортшы, жеңіске болған ынтасы үшін һәм де ең жас қатынасушы номинациялар менен сыйланады. Енді Спартакиаданың Қарақалпақстан Республикасы басқышында жеңімпаз болған бірінші орындалған командалар ертең 26-шы жылдың 26-шы октябрь күні Хорезм вилаяты Үргеніш қаласында заналық басқышына қатынасады. Үшінші басқыш 5-6 ноябрь күндері Ташкент вилаятында Чыршық қаласында Өзбекстан көлемінде республикалық басқыш болып өтеді. Бұндан соң Спартакиада жарысларының республикалық басқышының жеңімпазларын сыйлықтау салтанаты болып өтті. Нәтижелерге көре волейбол бойынша Нүкіс қаласының сайланды командасы, футзал бойынша Тақтакөпір районының сайланды командалары жеңімпаз болды. Шахмат бойынша Нүкіс қаласынан, шашқа бойынша Шоманай районынан келген қатынасушы, һәм стол теннисі бойынша Нүкіс районынан келген қатынасушылар жеңімпаз деп табылды. Жеңімпаздарға диплом һәм бағалы сауғалар тапсырылды. Бірінші орын жеңімпаз болдым шашқы бойынша. Сол шүлкіместірушілерге көптеген рахмет айтамын. Қарсыласымыз күшілі болды, жас қызықлы болып өтті. Барша қарсыласларымды жеңуге мұрсат болдым. Тақтакөпір районынан келдік. Біздер районлық басшысы спорттың мини-футбол түрінен жеңімпаз болып, Қарақалпақстан Республикасы басшысына жолдама алып келдік. Осы жарыста бір-біріне күшілі командаларының күші сынасты һәм Қарақалпақстан Республикасы басшысында финал ойында Нүкіс район командасымен жеңіске ерістік. Һәм жарысты шөлкеместірушілерге һәммесіне рахмет айтамын. Құда қаласа Өзбекстан Республикасы басшысына да жеңімпаз болуға әрекет етеміз. Соның менен бір күн давам еткен Спартакиаданың республикалық басқышы өз жұмағына жетті. Жеңімпаз болған командалар келесі басқышқа жолдама алды. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан орналған хабар һәм репортажлар өз жұмағына жетті. Әдеттегідей ауа райы жөндегі мағлұматлар менен бағдарламамызға жұмақ жасаймыз. Және жаңа хабарлар менен көріскенше саламат болу. Qaraqalpaqstan havo rayini baqlov o'rayining bizga bergan ma'lumotga qaraganda 13-oktyabr kuni respublikamiz aymog'ida havo alag'at bulutli bo'lib, жауын-шашын bo'luvi kutilmaydi. Samolning vaqti shiqisdan sekundda 8-13 metr tezligida esadi. Үстірт тегісігінде хаваның температурасы түнгі уақытлары 5 градус атрафында жылы, күндіз 15-20 градус жылы болады. Мойнақ, Қоңыраттан, Бозатау районларында түнде 1-6 градус, күндізгі уақытлары 16-21 градус жылы. Қалықөл, Шоманай, Қожелі районларында хаваның температурасы түнде 2-7 градус жылы, күндіз 16-21 градус жылы болады. Тахиятас, Кигелі, Хамнукс районларында түнде 2-7 градус жылы, күндіз 16-21 градус жылы болады. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында хауаның температурасы түнде 1-6 градус, күндіз 16-21 градус жылы болады. Амудария, Бирюни, Еліқала, Хамтөрткіл районларында хауаның температурасы түнде 3-8 градус жылы, күндіз 17-22 градус жылы болады. Байтақтымыздың Нүкіс қаласында хауаның температурасы түнгі уақытлары 2-4 градус, күндіз 18-20 градус жылы болу күтіледі.